Сәлем достар, менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бірге қызықты рецепттермен бөлісуге дайынмын. Өздеріңіз білесіздер, қазақ халқы өте қонақжай халық. Қандай қонақ келсе де, әрқашан дастарханын жайып, етін асып отырады. Және сол етпен бірге тәбет ашу үшін әрқашан қосымша салаттар дайындайды түрлі. Мен бүгін сіздермен бірге белгілі әлемге танымал оливье салатын дайындағым келіп отыр. Оливье салатының бірінші кішкене тарихына үңілсек. 19-шы ғасырдың екінші жартысында Мәскеуде Эрмитаж деп аталатын үлкен белгілі ресторанында француз аспазы Люсьен Оливье өзінің жеке фирменный салатын жасап шығарады. Бұл салат сол дәуірдің өзінде үлкен танымалдылыққа ие болады. Яғни ол салаттың құрамын ешкім біле алмады. Қазір бұл салатты тек мерекеде ғана емес, күнделікті өмірде де жасап жатады. Бүгін біз сол Люсьен Оливьенің танымал оливье деп аталатын салатын қазақша жасайтын боламыз. Бүгінгі біздің салатымыздың құрамы жылқы еті, картоп, буға піскен, қияр консервіленген, жұмыртқа қатты қайнатылып піскен, және салатта араластыратын майонез, қара бұрыш, сарымсақ ұнтатылған, тұз және бұршақ. Салаттың құрамын араластыруға кірісейік. Алдымен буға піскен картоптан бастаймыз. Салатты араластыру үшін шұңғыл ыдыс керек. Қайнатылып піскен жылқы еті, консервіленген қияр, және қатты қайнатылған жұмыртқа. Салаттың құрамын мен алдын ала турап қойдым. Енді осы салатты араластыратын және бұршақ. Салатты араластыратын соусты дайындап алайық. Бұл майонезге тұз қосамыз, кішкене қара бұрыш, әркім өзінің қалауынша, және сарымсақ ұнтатылған. Жақсылап араластырып аламыз. Соусымыз дайын. Осы соусты саламыз салатымызға. Егер тұзы аз болып жатса, кішкене тұздан салсаңыздар болады үстіне. Міне біздің бүгінгі мереке деп аталатын салатымыз дайын. Екі түрде дастарханға қоюға болады. Мынандай салатницаға сәндеп қоюға болады дастарханға, немесе мынандай тарелкаға формамен әдемілеп келтіріп, оны консервіленген қиярмен сәндеуге болады, немесе көк укроп, петрушкалармен сәндеуге болады. Салат дайын, астарыңыз дәмді болсын. Бүгінгі менімен болғандарыңызға рахмет. Менің YouTube каналыма тіркеліп, қоңырау басып, әдемі пікірлеріңізді қалдырып кетіңіздер. Көп рахмет. Келесі каналымда кездескенше, күн жақсы болсын, достар.